Барлықтарыңызға сәлем, достар, сәлем Ертіс казармасы, сіздер қалайсыздар? Бүгін оқушылар. Достар, бүгін біздер не істейсіңдер? Әрине, бүгін біздер Нұрасыл қызыға пиар жасаймыз. Бұл екінші каналы, достар. Давайте тіркеліп қойыңыздар, достар. Екінші каналына, достар. Екінші каналына тіркеліңіздер. Қараңыздар, достар. Мына каналға тіркеліп қойыңыздар. Осы каналға подписаться деген кнопканы басып, короче, колокольчикті басып қойыңыздар. Достар, қараңыздар осыны. Осылай басып қойыңыздар. Осы енді осы подписать деген кнопканы басып, былай колокольчикті басып қойыңыздар. Ал онда біз видеомызды аяқтаймыз. Әрине, достар, осы подписать деген кнопканы басып, әрине колокольчикті басып қойыңыздар. Ал онда біз видеомызды аяқтаймыз. Енді аяқтаймыз. Кеттік онда.